осындай жағдайда кеше Тоқаев мырза мына Абайдың 26-шы сөзін оқып бір жауап беріпті да. 26-шы сөзін оқыпты, мына ғылым туралы бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол деп Абай атам жазып кен. Бізге қазақта үш жүйе болу керек. Ақыл. Бірінші ақыл тұру керек. Міне ақыл Абай атам сол қазақтың 72 қылығын осы ақылды мына екі кітаппенен белгілеп кеткен. Мінекей. Осы ақылды белгілеп кеткен. Ол ақылдың 72 осындай, оның 223 сөзбенен аяқталған. Енді бұның мүмкін оланда көп бар, бірақ негізі сандық тұрғыда осы. Сонан кейін енді бұл жерде енді қазір осы Абай атамыздың осындай 150 жылдық дейді ме, тойланады, соған ұсат берілді деп отырған. Бірақ бұның енді әр нәрсенің жұпары мен жатын, бұның енді жұбы бар. Абайды шәкәріне бөлікпеуге болмайды шәкәрімнен. Шәкәрім атамыз 280 Алланың хикметін, бұл қай тұрғыда оған? Шәкәрім атамыз рухтық тұрғыда жазып кеткен Құранды. Құран деген ұрық деген ғой енді. Ұрықтық тұрғыда бүкіл мына қазақтың ұрығы, қазір біз ұрықты елміз, ұрықтанамыз деймін ғой, шәкәрімде тұр мінекей. Міне, шәкәрім атамызда 282, 280 белгіменен. Енді ұрық пенен жан бар. Ұрық пен жан бар. Бірақ енді сол шәкәрім атамыздың 280 белгіні мен белгіледім өзім санмен. Өзім кітаптың бетінде тұр қазір. Бірақ соң кейде бір маған аянмен көрсетті, бір сандарды қателік бар. Иә, ұжданның саны мынандайынан деген келді, мен дереу сосын алдымда оны тоқтатып қойдым, жариялаған жоқпын, іштерге жазған жоқпын. Бірақ енді белгілеу тұр. Бұны енді оның уақыт жеткен жоқ, мүмкін мен емес шығармын оны белгілейтін. Мүмкін бір шәкәрім танушы шалған жалғанатын, осы біздің шәкірттерімізден шығатын шығар деген ой болды да. Өйткені ұстаздан шәкірт ара жарысқанда дейді ғой. Біз енді осымен айналысуымыз керек қой. Енді екі ортада енді Құранда айтқан Мұхаммед сенен сұрайды, жан туралы сұрайды деген. Мұны ұрық деген жоқ, жан туралы сұрайды. Сен ол туралы сендерге аз мәлімет берілген. Арабтарға жалпы аз мәлімет берілген ол туралы. Сүннетпенің бәріне мойындайды. Иә, мойындайды. Аз мәліметпен жан туралы. Оны сол туралы кітап бергендер кезінде адасты деген. Яғни жанды, жан туралы мәлімет бергенде соны енді басқа неге шоқынып кеттің ғой? Сол жан туралы мәлімет берген халықтың бірі біз қазақ халқы. Міне сол қанша уақыттан бері, Яссауи бабамыздан бері бұл жан туралы мәліметтер осылай шығып келеді. Міне енді сол мына өрлеу деді, осы үш кітап болып 282 зікірменен жазылды. Енді яғни біз үш кітабымыз түгел. Міне Абай мен шәкәрімнің ортасында қазір жан тұр. Енді қазір енді мынау нені көрсең, ғылым 26 сөзді қарап отырсаң қазір 26 сөзде Абай атамыз не дейді? Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптан, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десең тілеуің өмірің алдың да оған қайғышың деп. Бұның бәрі енді ақыл ғой, қарап тұрсаң. Сонда бір іске кез келсеңіз, ақсақал айтты, бай айтты, кім болса мейлі сол айтты, ақылменен жеңсеңіз. Көрдің ба? Сен анау ақсақал айтты екен, мынау бай айтты екен, мынау ел билік айтты екен, мынау философ айтты екен деп, сен оны сен ақылмен жең. Міне Абай атамыз мынау ақыл деп тұр. Сен осында ақылмен, сен ақылды қалай пайымды? Сен өзің ақылың асан. Өз ақылмен жең, оны тыңдау керек па, тыңдау керек емес па? Сен жаңа біздің жастарға сияқты, сен анау айтып отыр, мен білім онан артық екен, сен боқтама. Сен өзің ақылыңнан жеңдір деп отыр ғой. Бар нәрсені ақылмен өлшеді деп отыр. Ақыл деген ол не? Үлкеннің алдынан кесіп өтпе, өзің орнын айта біл деген сөзді орнына пайдалан деп отыр. Енді осы маған қалай жандырайын? Енді жан тұрғысында бұны қалай деуге болады? Мына 26-шы сөзді. Осыны мына маған былай деп жаздырыпты. Мен жаңа қарап шықтым. Шайтанның соғысы дейді. Міне жаңа бес нәрседен қашық бол, осының бәрі шайтанмен байланысты. Абай ақылмен айтып отырса, бұның алыстан байқап қимылды, көзі шалары қиядан, аңғарып жыртық бойыңды самға ұшып жалғанған. Яғни сенің өрісіңде жыртық болса, киімің дұрыс болмаса, анау шайтан саған жалғанып деп отыр. Күп орнатар ойыңа. Күп орнатар деген сенде енді күмән. Күп орнатар ойыңа оң солыңнан ораған. Тосқалы қойып алдартқа ойыңның үнін оқыған. Енді сені ойыңды оқи бастайды. Ана сасық иіс баурап ап, бойыңды түгел жаулаған. Қарсылық үнді күшейтіп, жын жықпырды көбейтіп, ойыңды матап байлаған.
Алдыңғы шепте ұрыссап, ежірейтіп, көзіңді ту сыртыңнан қадалған жынға жалғап береді. Мысыңды басып іштегі, алып қашар мазаңды тербетіп терең ұйқыға батырады жаныңды. Міне. Енді қазір қазақтың қалып осындай, ұйқыда жатырып, қас көздің арасын теріске жалғап ойыңды, жұмып көзді ашқанша үзеді үннен тағдырды. Міне, тағдырыңды сен көз ашқанша үзеді мінекей. Ажыратып мойынды, мойынмен байланысты, жүректен ұрлап ойыңды, перлікке жалғанып, әбіліске беріп қолыңды. Шайтаның қылып саудасын, сауықшыл сайран қызыққа бересің түгел бойыңды деп. Міне, енді бұнды енді Шәкәрім атамыздан енді ұрық тұрғысында не дейді? Осын табу керек та міне. Сонда ғана біз қазір толық мәнді өзіміздің бұна зікіріміз осы мінекей. Енді зікір туралы негатымыз қазір осы біздер енді үш кітабымыз бар. Абайымыз бар, Шәкәріміз бар. Ортасын жалған мінекей қазір үшінші кітап шықпаса да, оның сұраныс жоқ. Әл мұнан тарф болмайатымыз. Екінгі данын шығардық, соның өзі қазір мұна мен қалдырған осы Астанаға таратам деген өз 200-ді, сол мұрт шағылмай тұрды әлі. Алушы жоқ та, алушы жоқ, кімге тық болайсың одан? Бүрілер айтып атыр дейді, мұна өзің кітабын пиха айт деп жаңағы біздің аққулардың сөз шығып атыр да. Ол алсын алмасын, оған біз мұқтаж емес, бірақ айналып келгенде сен енді маңдай көзің ашуын жалған үшін, енді Абай Шәкәрімге жалған үшін, сен бәрі жанға бәрі бұл зікір кітап керек, сен оқуың керек, осы арқылы жалғаның керек. Білімсіз тағы болмайды. Осындай жағдайда қазір зікір деген не деген онда қабір сұраныс болып отыр. Сен қалай сендер ол зікір деген не? Қабірін мінекей қазіргі біз осы ата жолының ең бір орта бір дәрежесіне жеттік. Яғни маңдай көз жасау. Бұл әлемнің іздеп жүрген кротовый нара дейді кезінде сақырып та іздеп кеткен. Яғни біз мынау өзімізбен қосар әлем бар. Қосар әлемменен арадағы осы көпірді мына маңдай көз арқылы саламыз мінекей. Осы маңдай көзі соны ол көпірді, бірақ оны Яссауи бабамыздан кезінде Әл-Фараби атамыздан сұраған ғой. Адамда тұлға деген қандай болады дегенде, тұлға деген енді Абай атамыздың единица ғой, яғни бірге жету, Алланың бірлігіне жету. Тұлға деген қандай болады деген кезде, сонда Әл-Фараби атамыз айтқан, өзін салған көпірін екі бұзып қайта салған адам тұлға болады деген. Сонда түсінбепті, ол қалай деп сонда. Осы көпір деген, біз сол маңдай көзбен де екі кедергіміз бар. Не, қазір сол бірінші кедергі мына маңдай көз ашыла бастаған кезде хабар келе бастады, жұрттан ұялады, мен қуып кет деп айтты ма, мынау мені не көріп жатырмын, мен не алып жатырмын дейді, немесе ол ана арасын үзіп тастайды, негізі ол үзбей 282 зікірге жалғану керек, яғни үзбеу керек. Мен сол 282-нің 11 айдай соны үзбестен біз жалғандық 282 зікірді. Енді қазіргі қанша уақытта жалғанды ойын өт. Сонымен бірге ол Алланың Құранда ескерткен тақуалар шындықты келтіруші деген. Яғни сен келіп, дұрыс болсын, бұрылысын, сен қалық түсінсін, түсінбесін, саған ол үн келді. Мысалы, саған үн келді ме, сен оны жеткізін қалық. Маған осында үн келді деген. Оны міндеттір жеткізу керек. Ол бұрынғы заманда ондай болмаған шығар, мүмкіндік болмаған. Сондықтан жаппай халықта мындай болмаған шығар, жеңілдік болған. Енді қазіргі заманда интернет бар, бәрі бар, ақпараттық жүйе бар. Бізде қазір мына топ ташып қойдық, әрі мүмкіндік бар ғой. Осыған айтса көбісі соны тоқтап қояды да, соны жарияламайды, таратпайды. Таратып ол сөзді таратқанбыз, қазір керісінше біз не істейміз? Өтірік сөзді таратамыз. Назарбай өліп қапты дейді, біреу қарға батып, біреу неғып батыр, неше түрлі біреудің жала, анау іші батыр, іші батыр, же батыр, анау өйтіп батыр, қайыптан бүкіл ақпараттың бәрі өсек, ана біздің тіптен халық мынау Тоқаевтың айтып отқан сөзінің өзінде қателік жалғандық. Біз халықтың әлеуметтігін мына жақсартамыз ақшамен, дүниемен дейді. Осының бәрі Аллаға серік қосу ғой. Әлеуметтігі деген қазақтың ұрқы жаны ақылы ғой. Соның үшеуін меңгерген адам ол әлеумет болып саналады. Енді де саған кредитті жеңілдетіп кредит беріп сенің ұрқыңды жаныңды біз дұрыстаймыз деп жатыр. Қарашы не деген ақымақтық қой бұның бәрі. Осындай жағдайда қазір енді осы сөздер бейнеленіп жатыр. Ол шөбімізге еске заман сасығыз осыған міне соны жағамды біз ауырайын білдіріп жатырмыз. Оған жауап беріп жатыр. Неше түрлі жаңбыр, от, апаты, ең мына адамға келетін ауру, өзіне жылан, бәрі осы сөздерден болады. Осы сөздеріне түзеу үшін не істеу керек? Біз енді зікірден ана сөздер жаңбыр, оны біреу оқиды, соңынан анадан қуат алады үннен.
Ол түсінбей ақ қойсын, ол айтылған оқиға болмай ақ қойсын, бірақ ол Құдайдың шындық сөзі. Шындықты Құдай өз шыңға жасады. Сен сол шындық сөзді ана қабылдаған адамға, соған қабылдаса, оған енсе, Алла Тағала оны шыңға айналдырады. Яғни оған қуат қып береді. Енді оның жартысын береді де, нұрын береді. Міне осындай жағдайда біз қазір осындай қызмет етуді, міне бірінші көпір салған көпірін ана бұзып алып жатыр да, неғып жатыр да, соғатын қалдырып қойып жатыр. Оны енді ол кедергінен өту керек. Қалайда осы шындықты жарылай беріп, онан кейін тағы екінші кедергі бар. Екінші кедергі мінекі көбінде мына ақындықпен байланысты. Қазіргі біздің ақындарымыздың бәрі кезінде талантты, тағдырында өзінің белгісін таланты барлар, солардың бәрі ақын болды да, олардың бәрі мұқаз анау үлкен тіптен Мұхтар Шахановтан бастап өлеңдерін оқысаң, олардың арасында Аллаға серік қосу бар. Аллаға ортақ қосу бар. Құран аяттарының қарталықтары бар. Ақкосын қорлап, шамашылықты. Енді тұрады, иә, тұрады. Енді бұл жерде Абай Шәкәрім атамыз жас кезінде өлең шығарған кезде Абай атам тыйым салған екен. Бол өлең шығармайсың енді деп. Тыйым салған. Кейін ер жетіп есейгеннен кейін барып, содан кейін рұқсат берген. Ал енді өлең жаз деп. Неге? Өткені ол Құранға толық маңдай көз ашылғаннан кейін барып Шәкәрім атамыз өлең жаза бастаған. Маңдай көз ашылмай тыйым салған. Енді қазіргі біз керінше сол өлең маңдай көз арқылы келіп жатыр. Оның ішінде қателіктер де бар, аумат, бірақ соны түзетіп жатыр. Бірақ қарап отсаң, қазіргі маңдай көз арқылы осы өлеңге жазып жатқандардың үнінде салмақ бар, онда шындық бар, онда Құранға қарсылық жоқ. Ой бар. Ой бар. Онда ой бар. Осы ойды соды деген әбіліс енді осылардан дейді. Көрдің бе? Олар енді арамаспенен, немесе тағы мына киімнен, немесе сондай бір тағы басқа әртүрлі неден әбіліс аңдайды. Еркек болса әйелінен ұстайды, әйел арқылынан сөйтеді де оған міндетті түрде теріс ойды кіргізеді ананы. Аллаға ортақ соған мәжбүрлейді. Мінекей осындай мәжбүрлеп біздің кейбір шәкірттеріміз сынып кетті. Өлең жазу оған айналып келгенде өзіне сынақ болып шықты. Сондықтан бұл мына екінші кедергі. Сондықтан мына өлеңді енді оның да өз уақыты келеді. Сонда біз қазір ата жол арқылы мына салмақты ой бар Құран үнмен үндесіп тұрған бұрынғы ақын біздің жырауларымыз сияқты қазір енді жүздеген ақындар дайындайтын. Мінекей біз осы мектебіміз енді ғана орналастырған. Осындай енді аржан ата жол не береді деген тағы бір сұраулар келіп жатыр да. Сосын енді мысалы ертең осындай үнді ала бір күні саған өлеңмен де сөз келеді. Сен оны жазуың керек. Сен оны міндетті түрде сен бір ақын болып бір емес, бірақ сен ол қазақтың кез келген биі, кез келгені өлеңменен өзің оны жеткізе берген. Сен арасында ойыңмен өлеңмен жеткізілетіндей сондай дәрежеге жетуің керек. Өттің бе? Енді соған сен соны қайттың, бірақ онда ол сезімі емес, ол сен Құранның үнімен жеткізуің керек. Әр сөзіңде Құранның үні салмағы болу керек. Осындай жағдайды енді қазір жаңа айтып отыр, енді сендер мына ақша жасап жатсыңдар қорды. Біз ақша қайта біз егерде ол осы ата жол қорында шынымен осы қаражат халықтан түсе бастаса, біздің ойымыз қазір ата жол нені бере алмай отыр. Қазір анау көп жерлерде ауру мына дауына неше түрлі аурулар балдардың арасында көп. Оны сүйрелеп әр жерге апарып жүр. Оның жазылып жатқанда оны жазылмайды. Мына отаға шетелге жетелеп жатыр. Осының бәрі қателік. Бұл жерде біз үлкен мына Абай Шәкәрім мектебі, ғалым мектепті ашылу керек. Оның ішінде қазір мысалы жеті қаладан үкім түсті. Жеті қаладан бұлақ болады. Біреу Астанада, біреу Алматыда тұр. Арыстан баба ордасы болып, бірақ енді сол қазір өзім мен балдарыммен, қатынымен саудаласып, соны сатып алмай отырмын да. Е қаражатты сатып аламын. Шынымен өзім ұрпақтарымен саудаласып отырмын. Ол алтта басындағысын бұзып тұрады, бұл жерден су шықпайды деп, енді айтады, мен ана жерді соттасамыз деп бөлеміз, ана сен бұлағын бөліп беремін дейді да. Мен айтамын, саған мынау балдарыма, сендер мына жерде тұра алмайсың, ертең халық келді, бұл жерде сынау, бұл халықтың осындан емделетін шеба орны болу керек. Сендерге мен енді ұялып берейін, жер алыңдар, бөлек кең бөлек отырыңдар десе, әйелім жоқ дейді, менің көше бермеймін, осы жерде отырамын. Маған перлік қой енді. Осында енді қазір Астанадан да жер алу керек. Бірақ оны қазір біз Тоқаев та мына отырған Астананың әкіміне оны рұқсат бере ме? Ол қайтсын? Ата жолын қайтсын? Түсінбейді ғой. Түсінбейді, ол түсінбейді. Өзінің жүрегінде жоқ нәрсені қайдан түсінеді? Сонан бұлақ ашылу керек бұл жерде. Бұлақ ашылып ертең сол мына жақтың Абылай хан атаның бұлағы, мына жақта Бердібек хан атаның отыры. Астана деген бір үлкен осындай сауықтыру орталығына айналатын түр бар. Бірақ оны істеткізбейді. Сонымен бірге біз сол жерден егерде біз керуен сарайын салатынсақ, сол мына бұзық балдар бар ғой, оқымайтын. Соларды тәрбиелейтін біз мектеп ашуымызға болады. Балабақша ашуымызға болады.
мен әйелім қазір психолог болып жұмыс істеп жүр ғой. Кішкентай балдармен жұмыс жасайды енді сол мектептің дайындалып жатыр. Жаңа балдар дейді, қазақша сөйлемейді дейді, орысша сөйлейді дейді. Енді деген дауны бар, ДЦПС-ы бар. Айналып келгенде қарап отырсам дейді, ар жағында әке-шешесінде тұрған сияқты дейді да. Дұрыс. Мен оған айтамын ғой, сен жаңа фамилияларын берші, мен деген сырқақ белгісін шығарайын десем, оған бара алмайды да, қорқады. Ол көрдің, өйткен сенің әйінде анау әбіліс тұр, перлік тұр. Перлік тұр, оны істеткізбейді. Перлік қанды жақсылыққа баратын, ол бір тосқауыл жасайды да, оған заңның да, оған енді қажетші, ол қорқыныш салып тұрады сонда. Осындай жағдай, мысалы, сенің әйінде тұр, үлкен психолог шығаруға болады да. Сол балдары емдейтін, емшілік қасиет, ол бекерден-бекер іздеп жүр оны. Бірақ ол үшін не керек? Ол үшін мына тазалық керек, тақуалық керек. Бұны біз оны қазір енді сенің әйелің арқылы дәлелдей алмаймыз. Оны жеткізем дегенше, ол шашыңа қарады әлі біраз уақыт деді. Шын ғой, сол әлі ол толық киім киіндірем деген үшін өзінде де. Сондықтан қазіргі бізге дайын қалғыс өзіміздің арамызда әйелдеріміз бар. Қолдары тазарған. Мысалы біз енді сол егерде біз сол жеретін болса, халал дегеннің өзін мына масқап құртты. Халал ол емес. Халал ана асқазанның ыдыстан шығады, дайын болып, ас болып, сол уақытта халал болады да. Оған дейінгі сен жұрт сұқтанады, басқа нәрсе қосылады, ыдыстан не қосылады, біреудің не қылатын болса, ол халалға айналмайды. Осындай халал асқан ашып, халыққа таза тамақтың қандай екенін оның шипа болады, көрсетуге болады. Халал бренд болып кетті. Иә, енді оны біз соны қайтадан дәлелдеу керек болды. Сосын осы жерде сол бұлақ ашылып, жан-жақтан әлемнен жиналатын қонақ үй салып, осындай үлкен біздің тарихымыз, шежіреміз оқылатын, бұл үлкен тұрған кезде керуен сарайды ашуға болады. Мінекей туризм деген сол. Есесіне халықтың мінекей сол жерде сол арқылы ақыл кеңес те алады, сол жерде арқылы мінекей тазарылады, сол жерде сол тіптен маған заттан жындыхананды ашасың деген тұн. Хан, жындыхана, ол жындыхана, ол орда түрінде ашылу керек та. Соған біз анау жатқан ауруханадан өздерін сол мүмкіндігі бар осы болады деген бір теріп солардың өткізіп тазартып оларды біз байлаппын. Иә, арақты қоя алмаймын. Иә, осылардың бәрін біз мүмкіндігіміз бар да, бірақ оны қазір біздің оны ербілік қайықтың түсінеді. Ол тұрған қарапайым халықтың артынан өзіміздің осы психологтарымыздың, өзім діншілеріміздің, өзіміздің арамызда отырған осымен айналысып жүрген өздері түсінбейді. Оның неген, бұлардың бәрі тек ана білімменен Европадан алған, көшіріп алған, сонымен ақылдар шектеліп қалған деген. Бұл да ілім жоқ. Бұл ілім болған менде, енді үй ортада ғылым жоқ. Ғылым жоқ. Бұл ілім мен білім ортасында басын білім дейді ғой. Таза ақыл ғылымнан келеді. Барлық әлем таза ақылмен ғана өмір сүреді, таза ақылмен ғана жүріп тұрады. Болмаса бәрі быт-шыт болады. Енді тағы біздің бұны қазір енді бұндай жағдайға жеткізбей бізді қазір ақыл бізді байлап жолымыздың осындай жетіске жете алмай жатқан оған бірден бір себебі сол Қыдыралы Тарыбаев Момбай Тарыбайұлы Момбаевтан ашылған 7500 аққу сұңқар бар. Сол 7500 аққу сұңқардан қазір бізге өзі жалғанған Құранның бар бағаны 15 ғана бар да. Қалғандарының бәрі осы тез кеткен жұртты алдап жүр. Мен бата беремін де, олар жынмен бата мен жұртты алдап жүр. Енді Құранға жалған баған. Бұлар енді ана боқан оқыс келмейді. Асыр жолбасын білім оқысын мен керінше, ол ана мені боқтап жүрді, қалайды осыны құлатамыз деп. Міне, бірақ оны Құдай құлатпайды мен бізді. Міне, осы кедергіні біз енді өзіміз кедір, өзіміз арамыздан пайды. Ал бұл кедергіні жеңу үшін бізге осы білімді қауымның, діншілерінің жалпы халықтың ақыласын аударуға мына ақпараттық түрде халыққа біз осыны тарату керек. Қазір мына халықтың мына жаншырып жатыр, көп хабарласып жатыр. Мен қиналып баратырмын, не істерім білмей жатырмын деп. Ақпаратты жетіспей жатыр. Мінекей қазір бізге халықтың әлеуметтік жағдайын арттыру үшін бізге міндетті түрде ақпараттық түрде халыққа терең таралуға мүмкіндік болу керек та. Сонда халық өзін өзін тәрбиелей бастайды. Халық өзін өзін тәрбиелейтін болса бізде мынандай ниетіміз дұрыс. Мына ниетіміз дұрысталады, біздің мүлде өзгереді.